Assalomu alaykum, hurmatli dostlar. Bugun men sizlarga 2011 yili jarq ko'rgan Maymildar alamining ko'tarilishi atli filmning qisqa shag'ani syujetini aytatin bo'laman. Arnama tirkelib, like bosuvni unutmangizlar. Ketdi endishi. Nu ormanning ichinda yurgan maymildar ularda avlay boshlaydi. Birozin ustab aketadi. Sınaq bölmesine otkan maymıl domalaq tastarda orındarından alıstırıp dürüst jawabın şeşip oturat. Osını bayqağan bas maman Will tüsürüp jatkan taspanı əkeluin buyurat. Solay ol kompaniya başçısı Jacobs'a barıp biz dayınbız dep öz qoanışın jetkizet. Maymılğa engizgen Alt-112 atlı preparat jaramda onu endi adamlarga Yengizip sınap körü kerek deydi alayda başı bir maymılğa ğana yengizdik qoy sen senimdisin ba? Buğan kengestin kelisimi kerek. Bizde bir mümkündük qana bar dep ruxsat beret. Sodan kengestin alında Will özü jumıs istegen dərini jarnamalaydı. Oğan qosa maymıldın körsetken jetistigine toxtalıp, olardı sendiruge tırısıp jatat. Sol kezde basqa qızmetkerler maymıldı aparıp körsetemiz degende ol qamaulı turgan jerinen şıqpay ses körsetet. Onu aldap jaqsı köretin Susunun berip ustamakşı bolat bırak ol ustatpay jındanıp orop bärin qıyrata ketet. Al Will men Jacobs bolsa adamdarga sınaq ötküzü kerek. Bul dəri mıydın jumısın jaqsartadı. Eşkanda keri əsere jok. Tek közün karaşığı jasıldanıp şığadı dep jatkanda əlgi maymıl solardın aynekterin sındırıp kiret. Onu küzetçi atıp tastaydı. Jacob sınaqtan ötüü kerek bolgan kalgan maymıldardı öltürüde tapsıradı. Al Will'a preparatta arğaray zerttep ketken kemşiliklerin tapdı. Buyurat. Ölgen maymıldın kamal botkan jerine kelse, Franklin onun balasın tabat. Выходит, ее привезли беременной. У них это не так заметно. Это была не агрессия, а стремление защитить. Она боялась за дитя. Содан Франклин оны Уилға уақытша ал, мен оған басқа жерден жай тапқанша дейді. Қарсылығын білдіргенде, онда оны өлтір. Маған қалған маймылдарды өлтіруді тапсырды. Мен жасай алмаймын деп шприцті қойып кетеді сүйдіп, оны үйіне әкеледі. Әкесінің ұмытшақтық ауруы бар екен. Оған шимпанзені әкелгенін көрсетеді. Оны көріп қуанады. Түнде оны тербетіп ұйықтатуға тырысады. Ертесіне маймылды тамақтандыруын сұрайды. Сүтті бергенде ол құтыны өзі Ustap işe bastağında tan kalıp, ekeu janda otura qalat. Onun da közü jasıl ekenin bayqaydı. Süytip onu Cezar dep atap, özünde alıp qalat. 3 yılda ol üyde özü qozğalıp, barlıq jerlerin bilip, jügürüp, sekirip jüret. Will videoga tüsürüp onu zerttiydi. Onun aqılı tuğulğandan payda bolğanın aytat. Bir jarım jasa Cezar ım-tilimmen 24 söz paydalanıp tüsündüretin. Solay onun damuğun qarap jüret. Közünün jasıldığı anasından ötti dep bolcaydı. Шахматта да мықты деп айтып жатқанда әкесі ауруының кесірінен оның күтушісінің арасында ұрыс басталады. Күтуші оған үйде өмір сүруге болмайды деп кетіп қалады. Жұмысынан өздері жасап жатқан дәріден ұрлап үйіне әкеледі. Солай әкесі арқылы сынап көрмекші болады. Бір данасын оған енгізеді. Азанда тұрғанда әкесі жоқ екенін көріп, төмен түссе ол бұрынғыша пианинода керемет ойнап отырады. Көріп қуанады. Барлық нәрсені жазып отыру керек деп әкесін тексереді. Мен енді ауырып жатқан жоқпын деп әкесі қуанады. Цезарьді көргім кеп жатыр. Қайда ол дегенде Цезарь ол кезде балалардың белсебеттеріне қарай шығып бара жатқан болатын. Үйдің төбесіне шығып Цезарьді таппаған соң далада айқайлап іздей бастайды. Көршісі оны ұрып қуалайды. Уақытылы келіп үлгеріп құтқарып қалады. Алған жарақатын көрсетуге дәрігерге шығады. Кэролайн атты дәрігер оның жарақатын тігіп жатқан Қанда Цезарьге ол ұнап қалады. Содан Уилға оны тамақтануға шақыр деп түсіндіреді. Яғни Уил екеуі жүрсін деген оймен үйлеріне келеді. Цезарь еркелеп бөлмеде ары-бер жүреді. Оны серуендеуге ұлттық баққа алып келеді. Мойындағы жібін шешіп жібереді, бірақ ол рұқсат сұрап қолын созады. Рұқсатын береді. Жүгіріп орманның ішіне кетеді. Үлкен талдың алдында тұрады. Соған жүгіріп шығып, талдан талға секіріп солай 5 жыл уақыт өтеді.
өзінің кім екенін білгісі келген Цезарьді өзінің жұмыс орнына келіп, осында туылғанын, анасының өліп кеткенін, анасына берген дәрі оған берілгенін айтады. Әкесінің ауруы қайта өршиді. Ол көшеге шығып, ашық тұрған көлікке отырып, айдамақшы болып, алдындағы, артындағы көліктерді соға бастайды. Оны көрген көшісі жүгіріп келіп, шық деп ашуланып алып шығады. Менің көлігім деп ойлап қалдым деп түсінбей тұрады. Оны саусағымен түртіп тұрғанын көрген Цезарь шыдай алмай жүгіріп шығып, шабуыл жасайды. Осы істен кейін оны маймылдар ұстайтын жерге әкетеді. Ішке кіріп, әрі-бері қарап, жүгіріп көреді. Күннің шынайы емес екенін көргенде есікті жабады. Қайта жүгіріп келіп, Уилл оған үйге бара алмайтынын жеткізеді. Әзірше осында болуын керек, жақында келемін деп қимай қоштасады. Темір торға қамайды. Айналасында маймылдар секіріп, айқайлай бастайды. Мұндайды көрмеген Цезарь, "Олда шығарыңдар" дегенде айқайлай кетеді. Альт 112 опасная штука, и оно не действует. Я ввел его своему отцу, и оно действует. Болезнь отступила, как мы и предсказывали. Возникли осложнения. Болезнь оказалась сильнее лекарства. Но я уже разработал штамм вируса. Надо испытать его. Оно применимо не только к болезни. О чем вы говорите? Мой отец не просто поправился. Он стал лучше. Речь идет о росте интеллекта? Это еще не доказано, но да. Я хочу, чтобы вы срочно начали испытание. Я дам вам все, что потребуется. Жаңа препаратты сынақтан өткізбек болып бір маймылды жатқызады. Сынақтан өткен маймыл жақсы нәтиже көрсетеді. Цезарь үйін сағынып, дуалға өз терезесін салып күрсінеді. Маймылдарды алаңдарына шығарады. Цезарь шыққанда бәрі үндемей қалады. Ішіндегі атаманы келіп, үстіндегі киімін жыртып, оны ұра бастайды. Уилл мен қызы кездесуге келеді. Оның жараланғанын көріп алып кетпек болады, алайда оны сот шешімінсіз бермейді. Үйге қайтқысы келгенін жеткізеді, бірақ әлі бармаймыз деп көрсініп айтады. Алып кетуге уәдесін беріп кетеді. Қайғырып, әренжіп Цезарь қала береді, ашуланып дуалдағы суретті өшіре бастайды. Алаңға келіп, айналасына қарап, талдың төбесіне шығып ойланып отырады. Төбедегі терезені сүртіп қаланы көреді. Күзетші бала достарына маймылдарды көрсетуге әкеледі. Сонда Цезарь бір жігітті қолымен шақырады. Қызық көрген бала жақындап бөтелкені пышақпен ашып бермекші болады. Цезарь сол мезетте оның жағасынан қатты тартып ұстап алады. Сәл ұстап тұрып жібереді. Әлгі баланың пышағын ұрлап алған екен. Содан пышақты ағашқа байлап құлыпты ашады. Алаңдарына келіп қамалып тұрған горилланы босатады. Сыртқа шығып көрмеген ол сәл кідіріп жүгіріп шығып аунап ойнай кетеді. Кейін атаманды оятып есігін ашып кетеді. Ол сыртқа шығады. Басы көрінген кезде оны канистрамен ұрып құлатады. Қасында горилла оған бағынасын дегенде белгі беріп тұрады. Маймылдардың көзінше ол оған басын иіп рұқсат сұрайды. Келесі планда нашарлап қалған әкесіне кезекті дәріні енгізетін кезде ол керек емес деп басын шайқайды. Дәріні шетке алып қояды. Азанда тұрса әкесі көз жұмған екен. Что тут происходит? Тесты Альт 113. Я таких указаний не давал. А я дал. Надо тестировать понемногу. Это вирус, и мы не знаем, как он воздействует на людей. Вы ввели экспериментальное лекарство родному отцу. Один звонок, и вашей карьере конец. Не потребуется, я увольняюсь. Мы продолжим и без вас. Жұмыстан кетіп, Цезарьді алып кету үшін қомақты ақша ұсынады. Келіскенімен Цезарьге барғанда ол шықпай, алдындағы есікті өзі жабады. Солай қалып, көзіне жас келеді. Жанына келген орангутангпен сөйлеседі. Бір маймыл тез сынады, көп болса сынбайды деп ағашпен көрсетіп жатқанда, төмендегі маймылдардың іс-әрекетіне қарап, олар ақмақтар деп кетіп қалады. Түнде есікті ашып, көрген кодын теріп, төбедегі әйнекті ашып шығады. Төменге сырғып түседі, солай түнделетіп жолға шығады. Ұйықтап жатқан Уилл мен Кэролайнға келіп, сәл қарап тұрады. Кейін тоңазытқыштағы дәріні алып келіп,
пышақпен тесіп маймылдар арасына лақтырады. Таңертен тұрып серуенге шыққанда әрқайсысын көзіне қарайды. Көздері жасыл түске боялады. Уақыт аяқталып маймылдарды қамап жатып Цезардың кірмегенін көріп әртесін шақырып оны торға кіргізбекші болады. Бірнеше рет оны тоғырғышпен ұрады. Кейін оның соққыларынан қашып қайтарып қолын ұстап қалады. Сол кезде қолыңды тарт дегенде Цезар жоқ деп сөйлей кетеді. Убери свои вонючие лапы, грязная обезьяна! Нет! Содан бәрін босатып шығара бастайды. Екінші жігітті ұстап алып, бәрі жабылып жатқанда Цезар келіп құтқарып, торға қамап кетеді. Бірінші жігіт есін жиып, тоғырғышпен ұрамын дегенде оған су шашып қалады. Солай тоққа түсіп құлайды. Барлығы талға шығып, төбедегі терезені сындырып шығады. Қаланың үстінен қарап тұрып, екі жаққа бөлінеді. Уилл Цезардың бөлмесінің есігінің жібін көріп, маймылдарды ұстайтын жерге қоңырау шалады, бірақ ешкім тұтқан алмайды. Содан сол жерге келеді. Ешкім жоқ. Ішке кірсе өліп жатқан жігітті көреді. Дәрінің құтысын байқайды. Екінші жігітке не болды десе, сіздің шимпанзеңіз сөйлеп кетті деп жауап қайтарады. Полиция келеді. Уилл мен оның қайда екенін білем деп көлікті оталдырады. Ол кезде маймылдар Генсис компаниясына бас салып кіреді. Ол жердегі барлық маймылдарды құтқарады. Компаниясына келген Джейкобс қираған үстелді көріп, не болды деп түсінбей айналасына қарайды. Сонда оны маймылдар күтіп тұрады. Оларды көріп қашады. Бәрі қуа кетеді. Терезелерді сындырып шығады. Джейкоб сыртқа қашып шығып полиция қызметкеріне төбеге көтеріліп көмекке шақырып оларды құрту керек деп тігі шаққа отырады. Зообақтағы маймылдардың қоршауын бұзып оларды босатады. Бір-бір темірден сындырып алады. Үйлердің үстіне өрмелейді. Біреуін ұстап алғанда оған темірді лақтырып ол маймылды құтқарады. Қаланың тас талқаны шыға бастайды. Солай трамвайдың үстіне шығып көпірге келе жатқанын көреміз. Көпір үсті кептеліс болып кетеді. Көліктер арасымен үстімен маймылдар жүгіріп келе жатады. Тік ұшақтан бақылап көпірдің екінші жағында жолды жауып қояды. Уилл келгенде полиция адамдарды шығара бастап, оларды көпірге жібермейді. Алда полицияны көрген маймылдар тоқтап, арттағы атты әскерді көріп, біразын төбемен барыңдар деп жіберсе, біразын көпірдің астымен кетіңдер деп белгі береді. Содан Кэролайн алдап полицияны өзіне қаратады. Сол кезде Уилл тез жүгіріп кетеді. Атты әскерлерді жүгіріп кіре кетеді. Маймылдарды ұрып құлата бастайды. Цезар мен горилла екеуі бір-бір аттыларды құлатады. Бірнеше горилла автобусты құлатып, итеріп полицияның алдына келеді. Тынышталып қалып, атпен Цезар келе жатады. Айқайлап белгі береді. Сол кезде үстіндегі маймылдар секіріп, астындағылар да шығып жан-жақтан шабуыл жасайды. Солай полицияны қуып шығады. Барлығы қуанып жатқанда Уилл келіп Цезар деп шақырады. Оған қараған кезде тік ұшақпен келіп бәрін ата бастайды. Цезар бір көліктің артынан шынжырды алып оларға қарай лақтырады. Алдындағы біреуі оны ата бастағанда горилла оны итеріп жіберіп құтқарып тік ұшаққа қарай секіріп оларды құлатады. Бәрі жолға шығады. Оларды көрген Уилл полиция көлігіне отырып арттарынан барады. Орманның ішінде секіріп жүргендерін көреміз. Көлікпен келіп ары қарай жаяу кетеді. Цезар деп айқайлап шақырады. Бір маймыл оны ұрып құлатады. Цезар келіп құтқарады. Сонда Уилл, мені кешір, мен кінәлімін, бұлай болмайды, бұны тоқтату керек, үйге барайық, мен сені үйде қорғай аламын дегенде айналасындағы маймылдарға бір қарап жігітке Цезар үйде деп жауап қатады. Цезар дома. Хорошо. Цезар дома. Содан фильм басындағы талға келіп, айналасына қарап маймылдар тік тұрады. Уилге қарайды, ол рұқсатын береді. Сол кезде талға өрмелей кетеді. Барлық маймылдар артынан шығады. Ең үстіне шығып, қалаға қарап тұрады. Солай фильм аяқталады. Егер кино ұнаған болса, лайк басып, арнама тіркеле кетіңіз. Келесі кездескенше.